Айтсын келесі шыбын ортаға шақырайық. Тағы да біздің қырғыз бен қазақтың айтысы болайын деп тұр. Бұл Қырғызстаннан Бішкек қаласынан келіп отырған өзі негізі Қытайда туған қырғыз бауырымыз екен. Қазір Қырғызстанның атынан айтысып отыр. Мәмбет Тоқты, Мәмбет Орозаұлы. Қырғызстан. Мәмбет Тоқтымен айтысатын Жайықтың жағасынан келіп отырған тамаша талантты ақын бауырымыз Мұрадым Мирланов, Батыс Қазақстан облысы. Baştayın, amen birinci aytar ey sözümdü. Jeti suunu görgende taldı korganga gelgende. Jetki ren albaymır menen kalkın cüröktü tolkun ey sezimde. Cıttan at cıtına beyiştin, çirkin menci yalvay catam esimde. Ay takın aynur balgın bek, jandar bekterdi görgünde bir bakıp mağa sezildi. Kazağım beni de koldop koştop dur kaytar bastan betimde. Bol bosa kuturgan bul muradım menin kudur çuday vesimdin ay. Kadırlat bile margaçan uşul kazaka gelgen gezimde. Sana alaş kazak bordoşum, saparlaşım joldoşum. Men bugün sağınıp geldim özündün ay. Aman bu taldın korganım, dalay akındarın çıkargan. Bilgen dergen ne gizi. Oşo bir göçün artık ey duaydan. Bir tamanı tigendin bir günün artık bir aydan. Kabanbay batır ey attansa, bilgeste kalmaktar bolgan uvayran. Batırların gövele, oşo koluna namıs ey tuvalgan. Ay takım menen jandar ve galaştın ırga sugargan. Jaksılık ketpey taldı korgandan, dayım jar bolsun jalgız bir allım. Köp adamdın negisin oy, negisi tüşünde görü bir arman ay. Kuttu bolsun ey Jetisu, senin can obulu sey bolgonun. Kuttu bolsun canadan ay takıngan arnalgan bugünkün aytış toylorun. Kay gününden ey aytaga talpınıp çıkıp negizi taldı korgandı namısın tay gününden korkodun. Akın kılı vey oğlundu, mınan atanın bastın ey joldorun. Altın toy verip mınake, ardaktap çata tal bugün ardak taldı korgonun. Bileviz atadan kındı birisiz gülük jorgonun. Estelik yesinden eldin türünden estelik bolu ornodun. Ayta untulbay sizde aytakın, elde untuşat dalay çongdorunay. Aman bu baykeme muradım, ağılı vakka ne bulaktay. Tartaygan bul baykemde, takımga vazıp men bugün tartayınçı mulaştay. Bürok kölömüne karasam, gök börü göte caravas, çi söz börü göte caravas. Bu baykem götürüm arı kulaktay ay. İyi.
Алды орган келип калдым маңдайланып, такылдап ырдайынчы таңдайланып. Мурадым байкем менен Кыргызстандан айтышканмын. Бирибиз жылдыз, бирибиз айдай жанып. Экинчи рет айтышам деп сурап алыптыр. Әндерін неше түрлі арнай қалып, екінші рет айтышам деп дирағам, бірінші айтышында қанбай қалып. Анда біз екінші рет айтышалы, кезек-кезек сахнада айғайланып, ай-ай, алақан чапчығалықы маңдай жарып. Негизи казактарга жаным жакын, сен элен казагым ал табылбасым. Мурадымдай байкемди жуптаптырго, жуптабай айныр акку каримасын. Эркеке эркектерди жуптаптырго, айтыштын бузбасын деп шаригатын. Ой байлатып жиберейін сахнадан, орысша мен айттырып калимасын. Әнімден мен айтайын қайырмасын. Мен мерген мұрадым сен бұтағаштай, бұтағаштың. Алын келсе айтыштан ұтағашқын. Әніне салып қайтарайым бүгін байкемді, әніне салғысы бап тұтамастың. Мен деген үлкенмін ғой көрдің байке, сырымдай сен аузыңа жұтамасың. Сондықтан абайлабас айтыс қайсың сен абайлап, айтыстан бүгін мені ұтамасың. Мен айтыштым бас бармағы болып тұрмын, а сен болса құтқантай шыпалақсың. Даусы қайда ағайын шапалақтың. Тіліңді ол келтірім деп кәлимаға, тиістің тойып алып горилаға. Кәлиманың не мақсатта айтқызбақсың, отырма салғың келіп мағилаға. Өкпе айтасың үйге келіп, салмат деп айныр менен кәримаға. Ол қыздар айтекеңнің ғашығы ғой, бермейді қырғыздарға абидаға. Бішкектен изатты да алдыртыпты, ұқсайтын клубника Малинаға. Айттекен ғашықтарын неге жиған, мұнысы сай келмейді ар ибаға. Алпыстан астыңыз ғой, қойсаңызшы, ақсақал деп сізді жұрт танидаға. Дүниенің сұлуларын жинасаң да жетпейді ол жан жеңешем
Cemilaga güy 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 güy. Söz benin ol, joqsın meni sipalağan. Özün bir siyaqtısın qiqar adam. Kök bargıp tağımıma tartamın dep. Otırsın ses körsetip tip amağan. Ayta ber, aytkın gelgen əngimendi. Kılşığım kisaymaydı Nikago'dan. Şıqalmay qap jürersin şekaradan. Şalkaymaş kep otkanda Chicago'dan. Tüp tüzüv dombıraday jeget edin. Kisaygan ol, aumay qapsın gitaradan. Güy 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 güy. Әнімен ол, жырым елді тербесінші. Намысты қолдан балаң бермесінші. Ассалаум ағалейкім ағайындар, жел 90 құтты болсын 23-ші. Айтекем әлі 37 жыл жасап, 2057 жылға дейін өлмесінші. 36-ға толатын мұрадымның ешкімнен ол жеңілгенін көрмесінші. Күй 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 күй. Қош келдің Алатаудан Жетісуға, домалап түстің бе төбеден. Аумайды екен пошымың шаншарда, тұқа айтысқан бұжығы бет жуан немеден. Дір-дір еткен шидей, ерінің қызылау не деген. Кірпіктерің төмен қарап, сүйірі боп тұрау жебеден. Деп қалжыңдап қояйын көрген шығарсың теледен. Тегіңді қырғыз білушем сары бағыш мұндыз боп тарайтын болдың ау енеден. Тоқтағылдай бабаңды құрметке жан бұлау бөлеген. Османғыл көңіл айтқанда басын көтерген ау кенеген. Құдандалы еледі қырғыз бен қазақ көнеден. Сақтан айын деген мен қулығы бар бұл қырғыздың қойдың басын жемеген. Қастығы да бар қырғыздың қазағымды айырған соңғы қаны кенеден. Мәмбетте қандай айла бар тексерейін жайлап ал жіп құлған екен ей жеребем. Қырғыз қазақ қосылып тыныштықта тұрғанда елдесіп ел бобау егемен. Жөн боладау Мәмбетжан пәлен түген оу демеген. Ахахау халлау лиллай лиллай лиллай. Ахахау халлау лиллай лиллай. Кигіп кигіп оу дегенде кигіп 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 кигіп. Алайын бүйіріңнен түйріп түйріп. Айтақын ағам ұстап арасында қояйын бүйтіп бүйтіп билеп билеп. Ахахау халлау лиллау лиллау лиллау. Ахахау халлау лиллау лиллау. Күйгі күйгі.
gitara dep bul menin ey koydu cana oy koy süytüp vurmağın oydu valla haylaylım haylaylım haylım haylaylım ay gitara da şarvam yok ey ne gizinde figuram bul oksaydı donduraga haylaylım haylaylım haylım haylaylım ay Aytıs benen jaydarmandı putayt etip Azılıңдан акелден мутан тетип хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Өптөн сүпсен сөйлөмөй, ары барса өтпөй тугун приколуңду пихайт этип хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Коскалыктын айтып үрөй, кетпегейсин косанывың секилде. Хидайт этип хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Айтыскандан агайын, мен жаксылап чабайын, демиңди бер казагым, шапалагыңды аямай. Мен сендерге карайын. Айт акынын айтысын айгайлатып жарайын. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Бул айтыс бир кызыктын эй болуп тургой. Орусча сөз мурадым өрүп тургой хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Жеңилмегенин жеңилмеүүм көрмөсүн эй деп айтады. Айт акын бүгүн жеңилгениңди көрүп тургой хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Бужурбет деп мамбетте теңебегин ушуга мен бужурбет эмесмин азылыңды арайтып арың ойноп тушуна мамбетти көрүп ушинтип жеңилип жатса духуна манасты көрсө мурадым жибермек окшойт бутуна хайлайлым хайлым хайлайлым май бужурбет деп айтпастан эй ары баршы сенин айтып отурган Ой ужарды хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Мен аш эшкандай бу жүрбет, эй, эмесмин ой. Мен кыргыз, Балгынбектин кыргыз кий варианты хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым май. Азылгы о-о-о. Кепте жолда барын жеңил сөзгө толтурап дорбаларын орусча үйтөм бүйтөм деп жатканын мен бүгүн бетерейин шарваларын сен колданбай жаткан бул казак тилде жарайды мен ак бүгүн колданайын орусча айткан улду колдамаңдар казакша айткандарды колдагайын Sen orusça aytışpay, kazakşa aytıs, orusça aytar bolsan jolda kaldın. Perbeket urpağındı keşir ögür, pirkol şigo, bop baradı moldaların gıy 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 Bölüşem o, muradımday ovalende. Sen bugün menen jeñildin ovalende. Kazakça aytsanşı sen mağ men qusap. Orusça aytatının doğar endi. Muradım o, arbaq amen adamdaymın. Muradım kanbaq amen şamaldaymın. Kon koygon sögün görsön muradımdın. Koturatı siyaktu çavandardı. Adamga okşoy turgan canuvarday arasında cüretim banandardı. Seni görüp işengim gelip gitti. Tüv atası maymıl dese adamdardı. 10 yür cılkısı var. Çapanı yok. Obrazına da gele teken saranbaydın.
bar bolçu prikolçu aldım baygem. Men saga başka teñö tabalbaymın. Türüngdön aylanayın bayekem ay. Tiş çukuru siyaktangan kavanbaydın güy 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 güy. Ağzından o aytkan menen astapralla Google'dan köp karagan prosmotrga aytkan menen kılganı eki bölüp joluktu muradımday kas batırga aytkanıma tüşünbey kalıp çirkin ankıyıp ozun açıp oturatko bul özü aytış oturma klas oturma. Orusça süylük önündü taştattırıp, kalkmak bolup geteyim biraz kosuna. Aga dağı karavay süylüğü versen, hareket kılığı gerek biraz soğusunda. Özümdün tilinmenin aytar bolsun, civerin o, gerek seni medas motorga güy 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 güy. Yeme otur ağayın, dualap salgan babul moldan, avrup şatır tamağım. Avrusa da tamağım, avrumasın camağım. Alatav'dan gelgen akındı, koldan ıstar ağayın. Haylaylım, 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 ay. Kezektesim aydınlar, kezektesim. Beytin aytakın oy mergen koysun senin batan kavul bolu aytakın cüzgö gelgen bolsun haylaylım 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 ay çını menin cüz çaşkan oy barıp çatsan bir tok olun aytaga menden bolsun haylaylım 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 ay. Бұл айтысу ақындарға төбелес қой қызыл тіл ұстап тұрар қол емес қой өзге тілдің бәрін біл деген қадыр қадехем әдебетте еверес қой Ойыңды өзге тілде жеткіз алсаң, абыройың ол жастан кем емес қой. Ал сен болсаң орысша қостың дейсің, дәл бұлай тиісуің жөн емес қой. Шорабекте орысша айтқан талай, ана тілін сүймейтін ер емес қой. Айтақын Балғынбекте солай еткен, орысшаны бастаған мен емес қой. Бұл Жемісі 70 жыл саясаттың әлде бастап қатқан көне көш қой өзіңде орысшалап пиріп жатсың түзейтін мына бізді сен емес қой одан соң айт екеңе жүзге келсең тоқалап берем Деуін келемеш қой. Бергіш болсаң қызыңды дәл қазыр бер. Күтетін жүзге дейін перемес қой. Әкесіндей адам мен қылжақтайтын бұл қырғыз суандардың жен емес қой. Жүз жыл бойы қақайып қатып тұрар. Бауырым-оу
sıngır degen süyük emes koy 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 koy. Айтысы бұл, айтып жүрген дода дөлең. Мен де бір жүрген таза шорабегем. Шорабек ата келіп, қазы дотсыз. Сіз ұқсап, мен дұрыс жасоға берем. Алтын мен болмаса да ақжайыққа, Хатябы қайтарыңшы қола менен. Бұйырса жүлде алсам, кешке онда жақсылап жуамын ғой қола менен. Қолада, қолада жоқ, масқара боп, отпайы ғой, ауыз шайып, сода менен ғой, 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 ғой. Айтақам оу, осы айтыстың генералы. Айтақам өлең сөздің шеберәлі. Олым деп танығалы қолдау беріп, қалдырмай айтыстардан келедәлі. Қазақтың қай ұлында жатсын байтын, ерекше жақсы көрем мен ағаны. Талдықорған халқында жақсы көрем, дәл менше сүймейді екен неге бәрі. Халқының құшағы да мен дегенде, есікте оу ашылады мегадағы көй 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 көй. Сен келедің Бішкек шәрден мәмбетім ай, мен келдім ақжайықтан әндетіп ай. Соңара ұмытып кетпе айтекеме, беруге алып келген конвертіңдай. Айтақын менің тұлпарым, Жандарбек менің сұңқарым, көкірек кернеп жұттым мен жеті суымның жұппарын. Ақау, айтеке, тәттай сөзің, қара көзің, жайықтан келіп тұрмын жалғыз өзі. Барушең айтыстарға жаяулатып, әніңе салуш едің баяулатып. Айтысып түнде үйге келгеніңше, жеңешем күтуш еді ояу жатып. Айтақын ағам тұлпарым, Жандарбегінім сұңқарым, айтеке сізде білемін, жігіттің нағыз сұлтанын. Ішіне кіріп дыққаның, жетсудың жұттым жұппарын. Құтты болсын айтаққа, жаңадан шыққан кітабың. Ахау, айтаққа, Тәттай сөзің, қара көзің, жетсудың бас ақыны жалғыз өзі. Сіңір деп айтқаның бұл кәрі жыр ғой, Аузына қарамай сөйлейді екен, мұрадымдың айтқанына бәрі бір ғой. Айтақынға тоқалды қазір алып ер деп,
Айткандай болуп отсун жаңы бир ой. Алып эрем токал деп Жандарбекте, алып эрмей акесине алы жүр кой. Әл шаманды мен сенін байқайынша, ақ батаңды алып қалқым қайтайынша, домбыраңды беріп тұршы мұрадымаға, әр жағын домбыра мен айтайыншы. Айтып берейін, айтып берейін, айтып берейін. Дендейді. Неше түрлі әуенге ол сап отырсың, домбыраңды берші деп тағы отырсың. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Үстіп-үстіп қазақ болып кетесің ау, мұнна маған сен қырғыз ұнап отырсың. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым ай. Домбырамды сұрадың, сұрауыңды берсін мұрадым. Ал көрейік қандай екен құрып келген планың. Келтіргенде бұрауын жайлап бұраш құлағын. Добалдай екен саусағың, көріп тұрмын жуанын. Жайлап тартшы бауырым, домбырамның шегін үзіп, тастап жүрме шырағым. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Ұлманбет домбырасын тартып еді, тартпа деп отырған бұл қайсы мені. Шегін үсіп салма деп айтады, бұл сенің айтқандарың тантық еді. Домбырамның ішеге үсілгенсе, өзімнің шегім сүлген артығы дауай. Қазақша айтылсыншы әнім менін, қолдап тұр қырғызыңды бауырлелім. Мұна оң әзілден ақ аспай қойды, айтама деп отырсам тәуіргемен. Ақыры қазақ болып кетпедейсің, ұнады осыл айтқан аның сенің. Қытай боп кеткеннен көрі қазақ болған артық еді, үйткені қазақ деген бауыр лелем. Мен сендерді қазағым жақсы көрім, Қабанбай батыр өткен тәуір лелем. Домбырасын шыңғыртып тартып бүгін туысқан екенімді дәлелдейін. Алло, ауылға да қырғызай келді деп, алақаныңнан арнасаң, қандастарымды көргенді, ей қазақша тілім сайратам. Оданың сәні келеме, ей домбыра қолға алмасам. Айта айты сайыншы қазақша, аяғымнан шалмасаң.
jaras bayma men üçün. Jambıl menin toktağılı hey, jaqsılar jolun jalgasam. Kalpağım şeşip bereyin, kazağım mağan anbasan. Nesin ne tuvuz bop tuğdum hey, kazakşa jırlay almasam. Ayda ey, ayda ey, ayda ey, ayda ey. Toyguttu olsun aytağam, tuvulmaydın kaytadan. Atağındı asırıp, kazakşa alap ən salam. Aytağın almaz kılıç koy, aytıskanın kaysağan. Kekildi jol var sekildi, ey, kes gelgenin kaysağan. Sözleri ağır emes be, aytövür şirkin tankadan. Ağaysı gelip toyunda, ey, atağın aytıp jar salam. Eng mıktı akın kim dese, ey, ayt akın dep aytalam. Kazak bizden jakın, bizge tuğus bar meken sizden jakın. Aytöver ıntımakta jüreyikşe, aramızda azgındık is bolmasın. Aytıstan jolu kusup oturmuz koy, aramız osulayca tüs bolgasın. Aytakın ağamnın men toyundamın buyurgan, dämi menen tüs bolgasın. Osulay aytıstarda jolu kayık, busbayık babalardın sistemasın. Eki el aman bolsun, Kuday koldap, bizden sadır getmesin, sizden kasım. Ağayın sen etken bul jarkın edin, Omburan seni görüp tartıp edim. Негизи қазағанын жақсы көрем. Далай мен жыр жаттадым, ән түледім. Тамағым ауырып қалып жатыр қалқым. Алақан шауып мені асыр елім. Аман бол қазақ дейтін бауырласым, қандасым туысым ал бауыр менің. Осылай айтыстарда жолы қайық, айтылсын сендерге қақ жарқын кевім. Алтын басын ардайым, аман болсын алтын адам табылған алтын елім. Ай, бәрекелді. Мұратым, жауап бересің ба? Қайтасың ба? Қомыз. Қомыз бен жоқ, болды ма? Көрейін деп отыр қомыз, көрсін енді. Şegitlekir Osunu oturmın av ırıp bekir Mənbetcan dombramdı kaytarıp bir Arxırap arğım ağım çıgıp keter Komızın kalaqtayın bir denekin Sabalı bıra versim Sınıp getir Özüne kaytarıp alş Komızıñdı Önünen ürkügen jurt turıp getir Kırkısıp jatatığın kırgızdardıñ Bir jaman kasiyeti juğıp getir Ay, ay, ay. Sen ne otursun komuzumdu kelemeş dep Ayta verme kırgızlar elemeş dep Jınıma tiye versen bugün toydun Akırı getedi koy tövölös be vay kayağı Ay
Aytalmasan anıngdı ne arnadın? Körörmenin uyat boldu tel arnanın. Domburamdı kaytarıp erde otursun. Bir gül gelgende bir dombura bir almadın ay kayak. Kazaktı görmey kalsam sağınğan gelgen geste getkim gelbeyt avıldan bir çırpığın sınsa senin kazağım sınğan siyaksızdayt menin kavırga kelşi bağır men basayım bağırma kündö gele bermeymin koy avlına kazağındın akını bop jüre ber men aytarım mağın usap avırma riza bolsay bakbaytığım dombıraŋdı kündö kısıp jürmün koy men bağırma. Kazak kırgız tuğuskan biz degendey dostluk menen jürölüşü şenelmey. Kazak menen kırgızdı eş kaşan bölgüm kelmeydi. Kırgız kasak akem menen enemdey. Kazak şalap aytar bolsam egeride kazak kırgız akem menen şeşemdey. Hay rahmet. Ben otur eki kırgız gelgende kazak kalkım tövesine götürmey. Bereket. Rahmet enlendi. Ya. Vakt meselesi jigitter. Bu ne yapmayın? Bol tebe atır halkımıza, solay mı? Çaksı rahmet. Kazılar alkası dayınsızdır mı? Bağasın birik. Aytısı bastağın Mämbet Tokto, Mämbet Orazoğlu Kırgızistan. Bağasın birinizdir. Bir öpay körmeytir, kim götürgün yok? Kümse yapke, götürünüzü. Balınızdı, balınızdı. Birin kayın. Muradım Mirlant'ın bağısını verinizdir. Batıs Kazakistan. Muradım'ın bağısını. Kazılar. 3, 9, 2, 10.